Ресейдің омбы облысында құтырма ауруының үш ошағы анықталуына байланысты солтүстік Қазақстанда сақтық шаралары күшейтілді. Себебі облыс қауіпті аймаққа жақын орналасқан. Жұқпаның таралу қаупі бар. Оның басты тасымалдаушысы жабайы аңдар. Сондықтан мамандар жыртқыштарды арнайы таблетка беру арқылы вакцинациялау науқанын бастап кетті. Жем түрінде жасалған дәр-дәрмек аңдар жүретін жерлерге тасталады. Оны қорек еткен жыртқыштар ауырмайды. Былтыр өңірде құтырма ошағы тіркелген жоқ. Дегенмен аурудың алдын алу мақсатында 168 мыңнан астам ірі қара мен ұсақ малға екпе салынды. В нашей области на сегодняшний день. Біздің облыста құтыру және жануарлардың басқа да аурулары бойынша эпизодиялық жағдай тұрақты. Биыл 170 мың бас мал, 17 мың ит пен 6 мың 200 мысыққа екпе салынады.